Тәртіп сақшылары бекіре тұқымдас балықтармен уылдырығын заңсыз алып, тасымалдау және сатумен айналысқан браконьерлерді қолға түсірді. Қазір Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 262-339 баптар бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Санкцияланған шаралар нәтижесінде полицейлер браконьерлерді 11 желтоқсанда құрықтаған. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәлімдеуінше 2 тоннадан астам бекіре балығы және 113 килограмм уылдырық тәркіленген. Әрі қылмысты әшкерелейтін өзге де заттай деректер табылған. Сирек кездесетін жануарларды аулау және қылмыстық топ құру деректер бойынша қазір тәртіп сақшылары тергеу жұмыстарын қолға алды. Полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерімен бекіре балығын және оның уылдырығын аймақта заңсыз сатып алу, сақтау, өткізу және тасымалдаумен айналысқан ұйымдасқан қылмыстық топты әшкерледі. Қылмыстық кодексінің 339 бабы және 269 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.